12 жасқа толған балаларға арналған. Қазір елімізде мемлекеттік бағдарламалар арқылы ауылдардағы әлеуметтік мекемелерді қалпына келтіруге қомақты қаржы бөлінуде. Осының арқасында соңғы жылдары ауылдық жердегі ондаған жыл жөндеу көрмеген ғимараттарды қалпына келтіруге мүмкіндік туды, дейді Федоров ауданының тұрғындары. Мәселен, осы ауданның Пешков ауылындағы орта мектептің жөндеу көрмегеніне жарты жыл болған екен. Былтыр мектеп ғимаратына күрделі жөндеу жасауға 623 миллион теңге бөлінген болатын. Бұл жұмыстар жақында толық аяқталыпты. В нашей школе с 1971 года, с момента основания... Біздің мектептің ғимараты 1971 жылы салынған болатын. Содан бері мұнда күрделі жөндеу жасалған емес. 2022 жылы мемлекеттік ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша мектепті жөндеуге 623 миллион теңге бөлінді. Былтыр мектеп ғимаратының жылу жүйесі толық жаңартылды. Жылу қазандығына да күрделі жөндеу жасалды. Сынып кабинеттері тегіс жөндеуден өтіп, жарық беру жүйесі де жаңартылды. Осының арқасында мектебіміздің ғимараты заманауи келбетке ие болды. Қазір бізде 41 мұғалім бар. Олар 346 оқушыға заман талабына сай білім беруде. Осы ауданның Костряков ауылындағы орта мектептің ғимаратына да ондаған жылдар бойы жөндеу жасалмаған болатын. Енді мұнда да жөндеу жұмысы басталыпты. Биыл мектеп ғимаратының кіреберісі мен бірінші қабаты жөнделеді, ал келесі жылы қалған бөлігі күрделі жөндеуден өтеді, дейді ауылдықтар. В этом году начался капитальный ремонт. Биыл біздің мектебімізде күрделі жөндеу жұмыстары басталды. Бұл құрылыс 2 жыл бойы атқарылмақ. Биыл мектеп ғимаратының шатыры мен кіреберісі және бірінші қабаттағы оқу кабинеттері жөндеу жоспарланған. Ол жұмыстар аяқталуға жақын. Құрылыс жұмыстарына 200 миллион теңге қаралған болатын. Биылғы жылы жүзеге асыру белгіленген жұмыстарды тамыз айының аяғына дейін бітіру көзделіп отыр. Ауыл ел бесігі бағдарлама бойынша біз тек қана мектептерді емес, сонымен қатар жол жөндеу, көше жөндеу жұмыстарды бұл бағдарлама жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Сондықтан әрине, егер бұл бағдарлама өз жалғасын табатын болса, әрбір ауыл жерлеріне, әрбір ауыл мекеніне өте жөн болады деп ойлаймын. Мынау жөндеу жұмыстар, екі мектеп бойынша айтатын болсақ, жөндеу жұмыстар күрделі түрде өткізіліп жатыр. Сондықтан біз осы ғимараттарды, олардың ішіндегі үй-жайларды толығымен жөндейміз. Ал Новошумный ауылындағы орта мектепті жөндеу былтыр басталған болатын. Биыл мұндағы құрылыс жұмыстары толық аяқталыпты. Ұстаздар жаңа оқу жылын жаңарған білім ошағында қарсы алуға мүмкіндік туғанына қуанышты екендерін айтады. Новошумный жалпы білім беретін мектебінде осы 2 жылдың қатары жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр, ағымдық жұмыстар. Яғни былтыр ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша мектебімізге 60 миллион көлемде қаражат бөлінген болатын. Сол биыл тағы да осымен 60 миллион бөлініп, мектебіміз осы 2023-2024 оқу жылында толығымен дайын деуге болады. Былтыр егер біз мектебімізге бүкіл мектептің терезелерін пластик терезелерге ауыстырған болсақ, биылғы жылы былтыр сонымен қатар түгел отопление дейді ғой, отоплениені жаңағындай төбені, крышаны ауыстырып, сонымен қатар бірінші қабаттың жөндеу жүргізілген болатын. Костряков мектебінде жүретін жұмыстарына қатысты айтсақ та, оларда екі бөлікке бөлінген. Биыл біз ішкі жұмыстарды жүргіземіз, жылыту жүйесін ауыстырамыз. Сонымен қатар фасад пен шатырды жасадық. Бұл жұмыстар уже аяқталды. Келесі жылға бізде тек қана абаттандыру жұмыстар қалады. Бұл мектепте де жүргізілген жұмыстар өте-өте көп. Сонымен қатар біздің ауданымызда тек қана ауыл ел бесігі бағдарлама шеңберінде емес, сонымен қатар облыстық бюджеттен бөлінетін ақшалай қаражаттар есебінен де жөндеу жұмыстардың көбі жүріп жатыр. Мысалы, өткен жылы және биыл ауданымызда Новошумный және Воронеж орта мектептері ағымдағы жөндеуден өткізіліп жатыр.
Соңғы жылдары бұл ауданда ауылдық емханаларды жас мамандармен қамтамасыз етуге үнемі көңіл бөлінуде. Жас мамандар көбірек жұмысқа тартылған соң, ауылдық емханаларда маман дәрігерлердің тапшылығы азайғанды байқалады. Биыл тағы екі жас маман алайық деп отырмыз. Жәнті біз жас маман болғанда, бұрын академия бітірген, интернатура бітірген мамандарды алсақ, биыл резидентура бітірген, институттан кейін тағы да 3 жыл қосымша деген сол қазір екі жас маман алып отырмыз. Мінекі ертеңнен бастап олар жұмысқа кіріседі. Енді оларды шақырғасын ауылға әрине жағдай жасау керек қой. Ең алғашқы жағдай ол пәтер беру. Біз мысалға Құдайға шүкір пәтерлер ұстап отырамыз. Бос келем деген мамандарға арқашанда пәтеріміз дайын. Қазірдің өзінде мына келген семья ерлі зайыптылар. Бір дәрігері анестезиолог, екіншісі терапевт, екеуіне жағдай жасап пәтер бердік. Баспана іздеу, жас мамандар жаңа жұмыс орнында еңбек жолын бастаған кезде оларды толғандыратын негізгі мәселенің бірі екенін белгілі. Ал қазір ол проблема мемлекеттік бағдарламаның жәрдемімен өз шешімін табуда. Демек, ауылдық жерде еңбек етемін деп талаптанған жанға қолдау мол. Қаражат жағынан да көмек өте көп болады. Біз өзіміз, мысалы, оларға келгеннен кейін, бір апта істегеннен кейін 250 мыңнан көтерме ақша береміз. Қаражат одан аудан орталығынан, акиматтан, әкімшіліктен 100 МРП дейді. Сол 300 мың сыртында олар қаражат алады. Одан кейін, Алла жаса, облыстық басқармадан, облыстық бюджеттен 5 миллионнан олар көтерме қаражат алады. Соның бәріне байланысты, және де біз оларды қосымша келісім шартпен жұмыс істейміз олармен. Мысалға, олар жай ставка алмайды, мысалға, 200 мың, 300 мың емес, жоқ. Біз оларға қосымша жарысып, айлық зарплаттарын көтеріңкі қаламыз. Ауырып еміздегенше, ауырмайтын жол ізде, дейді халқымыз. Халықтың денсаулығын сақтауға атсалысу баршаға ортақ міндет. Сондықтан ауылдықтар арасында емдеу сауықтыру шараларының орындалуына ерекше көңіл бөлеміз, дейді дәрігерлер. Биыл енді Құдайға шүкір, біз бүкіл ірі ауылдардағы фельдшерлік пункттерді жөндеуін бітірдік. Жылына осы 2018 жылдан бастап бір-екі медициналық емханаларды емдеп ауылдағыларды. Биыл енді Құдайға шүкір шығарып бітіріп отырмыз. Өз қаражатымызбен жәнті биыл облыс орталығынан көмектесті қаражатпен. Сондықтан ол тек қана ағымды жөндеуден өтіп жатқан жоқ, сонымен қатар жаңадан оларға құрал саймандар, жабдықтар, стол, орындық болсын, кушетка, анау-мынау және оған сыртында екіге жаңадан алып бердік. Мемлекеттік бағдарламамен жұмысқа орналасқан жастармен қатары толыққан соң, әлеуметтік саладағы мекемелерде маман тапшылығының азайғаны байқалады. Мұның осы саланың жұмысын жүйелі жүргізуге тигізіп отырған игі әсері мол. Семей медициналық университетін бітірдім. Анестезиология және реаниматология, балалар және ересектер мамандығын бітірдім. Осы Қостанай облысына ең естігенім болды. Осы Федоровка районы, Федоровка ауылына жас мамандар қажет еткілігін естідік. Одан кейін жұбайым екеуім осы жаққа келіп, осы жақты көріп, ең басында ұнады район жақсы екен. Аурухана жақсы болды, бас дәрігермен сөйлестік, келістік, районның жастарға беретін, жаңағы айтқандай, подъемный деген мөлшерлі ақшалар бөлінеді. Біздің мемлекеттік программаларын естідік, өте жақсы, ұнады, және келер мұны районға көшіп келер кезімізде бас дәрігерден жақсы көмек болды, ек пәтерлі үй берілді. Келген мамандар, жаңа басында айтып кеттім ғой, олар үшін пәтер дайын тұрады. Мысалға, соңғы күнге дейін, балалар келгенше, мен бір пәтер дайындап қойдық. Өйткені бұл балалармен қыстан бері жұмыс жүргізіп жатырмыз, сөйлесіп, сондықтан олар неге келді, семьясымен көшіп келді, пәтер арғашында бар. Аудандық әкімшілікке рахмет, біз үшін, дәрігерлер үшін бір бос пәтер ұстап отырамыз алғы. Сол келген дәрігерге пәтер дайын тұрады.
Жас келсе іске дегендей, соңғы жылдары бұл ауданның медициналық мекемелері маман дәрігерлермен толығуда. Бұған ауылдық емханаларда еңбек етуге бел буған жас мамандарға үкімет бағдарламасы бойынша қаржылай қолдау жасалуы игі әсерін тигізуде. Подъем нақша, сосын осы жақтағы жаңағы пәтер, главный врачтан соларды естіп, жұбайым екеуміз осы Федоровка районына келдік. Отделениені көрдік, оснащениені көрдік, барлығы ұнады бізге. Қазіргі таңда біз қаражаттар жинап жатырмыз. Облыс рафтан 5 миллион ақша, және де акиматтан 100 мрп көлемде подъемный ақшаға ақша аламыз бұйыртса. Сол отделение барлығы ұнады, район ұнады бізге. Таяуда жұмысқа кірісеміз. Мына мемлекеттік бағдарламада диплом село деген және жас мамандардың қолдауы дегеннен 5 миллион қаражат бөлінеді екен жас мамандарға. Өте жақсы деп ойлаймын, өйткені жас мамандардың қазіргі уақытта алға қойылған мақсаттарына жақсы талпыныс береді. Және районды жерлердегі кез өз әріптестерім кездерге қорқат келуге негізі себеп берген, айтарым қорықпау керек районды жерлерге келгеннен. Бұл жерде ең бастысы өзінің сезімталдылық және өзінің алдыға қояр мақсатынды қойып, сол жұмысында атқарып, жұмысында қорықпай, белсенді жұмысында атқаруына тиімді деп ойлаймын. Мұнда биыл сондай-ақ аудандық орталық емханаға да күрделі жөндеу жасалуда. Құрылыс жұмыстарына қомақты қаржы қаралған болатын. Бұл жұмыстар жақын арада толық аяқталған соң аудан тұрғындарына медициналық жәрдем көрсетудің ауқымы кеңеймек. Ведем на данный момент капитальный ремонт. Федоров кентіндегі аудандық орталық емхана ғимаратын жөндеп жатырмыз. Құрылыс жұмыстарын атқаруға 150 миллион теңгедей қаржы бөлінген болатын. Қазір емхана ғимараттарымен қатар осындағы қосалқы жұмыстарға қажет нысандарды жөндеуден өткізіп жатырмыз. Құрылыс жұмыстарында 30 шақты адам еңбек етуде. Барлық құрылыстарды тамыз айының аяғында, қыркүйектің бас кезінде толық аяқтап, нысанды пайдалануға тапсырамыз. 2 жылдан бері ойымыз болды. Осы ғимаратты күрделі жөндеуден өткізіп, бұған емхана көшіруге. Сол үшін облыс бюджетінен 315 миллион қаражат бөлінді. Мінекей биыл, Құдайға шүкір, осы сәуір айының бастап мынау жөндеу жүргізіп жатыр. Алға қойған мақсатымыз аудан халқына медициналық қызмет көрсетудің сапасын бұрынғыдан да жақсарту. Қазірдің өзінде бұл салада біраз жұмыс атқарылуда, дейді Федоров ауданының басшылары. Соңғы бірнеше жыл ішінде мемлекет тарапынан, облыстық бюджет тарапынан жөндеу жұмыстарына көп-көп қаражат бөлініп жатыр. Мысалы, биыл ауданымызда, аудан орталығымызда ауруханамыздың өткендегіден бастап үш қабатты ғимарат бос тұрып, жұмысқа тартылмай босқа тұрды ғой. Сондықтан оған жобалық сметалық құжаттаманы дайындап, жөндеу жұмыстарды биыл жүргізуге мүмкіндік беретін қаражат бөлінді. Федоров кентіндегі құрылысы биыл басталған мына 24 пәтерлік үй жақында дәрігерлердің пайдалануына берілмек. Құрылысқа 260 миллион теңге қаралған болатын. Ал мамандардың айтуынша, бұл нысанның құрылысы аяқталған соң осы маңда тағы бір тұрғын үй салынбақ. Медицина қызметкерлерінің өздеріне 24 пәтерлі тұрғын үйді салып жатырмыз. Бұл пәтерлер жалға беріледі, бірақ олар осы үйдің жобасы жабжаңа, оны бірегей деп айтуға болады, және бұл пәтерлер басқа пәтерлерге қарағанда жайлылығы жоғарырақ. Сондықтан әрине медицина қызметкерлеріміз бұл жаңалықты біліп алып, естіп алып, өте қуанып жатырды. Енді қазір бұл үйді пайдалануға берген соң, именно осы тұрғын үйге мұқтаждығы бар мамандарға сол пәтерлерді беретін боламыз. Үкімет мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша ауыл тұрғындарының тұрмысын тұрақтандыру үшін бірнеше бағдарлама арқылы қаржылай қолдау жасауда. Осы жәрдемді тиімді қолдана білсек, тұрмысымыз мұнан да жақсара түсетініне сенеміз, дейді Федоров ауданының тұрғындары.